әлемдегі әр ел тұрақты түрде халық санағын өткізеді. Халық санағының мәліметтері бойынша азаматтар туралы, олардың тұрғын үй жағдайлары, ұлты, діні, тілдерді меңгеруі, білімі мен сауаттылығы, азаматтығының болуы немесе болмауы, көші-қон, неке жағдайы, туу көрсеткіші және жұмыспен қамтылуы туралы деректерді білуге болады. Қазақстанда халық санағы екі рет, 1999 және 2009 жылдары жүргізілді. Келесі санақ 2021 жылдың күзінде өтеді. 1 қыркүйектен 15 қазанға дейін онлайн режимде sanak.gov.kz сайтында азаматтар орналасқан жеріне қарамастан виртуалды көмекшінің нұсқауымен санақтан өте алады. Қазанның 1 мен 30 аралығында санақтан онлайн режимде өтпеген азаматтарды қамту үшін дәстүрлі жаппай аралау жүргізілетін болады. Не себепті халық санағына қатысу маңызды болып табылады? Халық санағының мәліметтері бойынша халықтың саны, құрамы және өмір сүру жағдайлары қалай өзгергенін түсінуге болады. Алынған мәліметтер негізінде халықтың әртүрлі топтарын қолдауға бағытталған әлеуметтік бағдарламалар қалыптасады. Емханалар, балабақшалар, мектептер және басқа да инфрақұрылым нысандарын салу бойынша ұзақ мерзімді жоспарлар жасалады. Сондықтан шынайы және нақты деректерді беру өте маңызды. Азаматтық туралы сұраққа жауап бере отырып, сіз 3 нұсқаның біреуін таңдай аласыз. Егер өз мәртебеңізді растайтын құжатыңыз болса, немесе азаматтығыңыз анықталмаса, онда сіз азаматтығы жоқ жауабын таңдай аласыз. 2021 жылдың күзінде халық санағына қатысыңыз. Қазақстанда әркім маңызды. Айтуы қосымшасы арқылы да халық санағына қатысуға болады. Қосымша ақпарат алу үшін сілтеме бойынша өтіңіз. sanak.gov.kz